Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? 11-ші сабақтың тақырыбы менің ауылым. Сабақтың мақсаты көптік, тәуелдік, септік, жіктік жалғаулы сөздерді ауызша жазбаша тілде қолдану. Заттың алыста немесе жақында екенін ажырата алу. Жаңа сөздер: әне, анау, тот, міне, вот, мынау, это, жақында, близко, алыста, далеко. Жаңа сөздер: міне, менің үйім. Қайталаймыз: мынау менің ауылым. Әне, менің үйім. Анау менің ауылым. Жарайсыңдар. Сөйлемдерді оқы, мағынасына қарай ажырат. Жақында, алыста. Міне, менің тұлпарым. Міне, менің үйім. Анау менің ағашым. Анау менің бақшам. Әне, менің көршім. Әне, менің мектебім. Мынау менің туым. Мынау менің суретім. Тәуелдік жалғау. Бірінші жақ, екінші жақ, сыпайы түрі, үшінші жақ. Соңғы дыбыс дауысты дыбыспен аяқталса және дауыссыз дыбыспен аяқталса. Менің ым жалғаулар арқылы дауысты дыбыста, дауыссыз м дыбысы. Сенің жалғаулары ың, дауыссыз дыбыс ың. Сіздің жалғаулары дауысты дыбыспен аяқталған болса, ыңыз, іңіз жалғаулар жалғанады. Дауыссыз дыбыспен аяқталса, ыңыз, іңіз. Оның дауысты дыбыспен аяқталғанда жалғаулар жалғанса, дауыссыз дыбыспен аяқталғанда с жалғаулар жалғанады. Мысалы, егер сөз дауысты дыбысқа аяқталса, менің бірінші жақ анам, әкем. Мына жерде дауысты а дыбысы, дауысты е дыбысы. Екінші жақ сенің, анаң, әкең. Сіздің, анаңыз, әке, іңіз. Үшінші жақ оның, анасы, әкесі. Бұл сөз дауысты дыбысқа аяқталған жағдайда. Енді егер сөз дауыссыз дыбысқа аяқталса, бірінші жақта қалам, дәптер, сенің қалам, дәптер, қалам, ыңыз, дәптер, іңіз. Үшінші оның, қалам, дәптер, осындай жалғаулар жалғанатын болады. Назар аударайық. Менің кітапым. Жалғау жалғандағанда п дыбысы б әрпіне ауысады. Кітабым. Менің дөңгелегім. К әрпі г әрпіне ауысады. Дөңгелегім. Менің қонақ. Қонақ сөзі жалғау жалғанғанда қонағым болып өзгереді. Яғни п әрпі б әрпіне, к әрпі г әрпіне, қ әрпі ғ әрпіне өзгереді. Сұраулы сөйлем құрап жаз. Жалғауларды сыз. Үлгіге назар аударайық. Үлгіге. Сіздің балаңыз қайда тұрады? Бірінші сұрақ міне. Сіздің балаңыз қайда тұрады? Жауап, ответ.
Менің балам қалада тұрады. Екінші, мына жерде бізде сұраулы сөйлем жазуымыз керек. Мына жерде міне жауабы, ответі тұр, жауабы тұр. Біз бұған сұраулы сөйлем құрап жазуымыз керек. Менің ауылым өте үлкен. Менің бақшам бар. Менің үйім алыста. Міне осы үш сөйлемге сұраулы сөйлем құрып жазамыз. Және жалғауларды сызамыз. Тапсырма бойынша дескриптор. Сұраулы сөйлем құрайды 2 балл. Жалғауларды сызады 1 балл. Жазу сауаттылығын сақтайды 1 балл. Суретке қарап, ауыл туралы айтып бер. Тірек сөздерді қолдан. Керек сөздер міне тірек сөздер. Опорные слова. Міне қасында, сыртында, ішінде, айналасында, астында, үстінде. Суретке қарап, керек сөздерді қолданып айтып бересіңдер. Дескрипторға назар аударайық. Ауыл туралы әңгімелейді 3 балл. Тірек сөздерді қолданады 2 балл. Сөйлемдердің орын тәртібін сақтайды 1 балл. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар оқушылар.